Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабақтың тақырыбы – шешендік сөздер, Майқы бейдің шешендік сөздері. Оқушылар, бүгінгі сабақта шешендік сөз және оның ерекшеліктері тарихы туралы мәлімет аласыздар. Қазақ шешендік сөздерінің түрлері туралы білесіздер. Майқы бейдің шешендік сөздерімен танысасыздар. Майқы би шешендік сөздерінің идеялық, стилистикалық сипатына талдау жасайсыздар. Енді сабағымызды ары қарай қазақ шешендік сөздерінің мазмұнына және құрылысына қарай бөлінетін түрлерімен танысайық. Қазақ шешендік сөздері мазмұнына қарай шешендік арнау, шешендік толғау, шешендік дау болып үшке бөлінеді. Шешендік арнау адамдар арасындағы түрлі қоғамдық тұрмыстық қарым-қатынасқа арналатын сөздер. Шешендік толғау – халықтың философиялық көзқарасын ашатын сөздер. Шешендік дау – қоғамдық, саяси, әлеуметтік, рухани мәселелерде қолданылатын сөздер. Құрылысына қарай шешендік сөздер екіге бөлінеді. Термелі сөздер, пернелі сөздер. Термелі сөздер – ұйқаспен айтылатын сөздер. Пернелі сөздер – көркем, қара сөзбен айтылатын сөздер. Құрметті оқушылар, сіздер шешендік сөздер, шешендік өнердің тарихы, шешендік сөздердің мазмұны құрылысына қарай түрлерімен таныстыңыздар. Енді Майқы бидің шешендік сөздерімен танысайық. Майқы би, өлеңге үйір болдым бала жастан, берейін таныстырып сөзді бастан, қалбада қарабұлақ жайлауында, жазылды ойда жоқта, Майқы дастан деп өзі туралы айтқан екен. Оқушылар, сіздер түгел сөздің түбі бір, түб атасы Майқы би деген халық арасына кең тараған сөзді естіп жүрсіздер деп ойлаймын. Майқы би Төбейұлы 12-13 ғасырларда, яғни 1105 1225 жылдар шамасында ғұмыр кешкен қазақ халқының төбе биі болған. Түгел сөздің түбі бір, түб атасы Майқы би дейтін қанатты сөз арқылы атадан балаға таралып келе жатқан Майқы би бабамыз түйінді даналы сөздің де бейбіткеннің де көшбасшысы болса керек. Тарихи деректерге қарағанда ол бір ғана емес, бүкіл түркі тұқымдас халықтардың бас биі болғанға ұқсайды. Сондықтан да оны түркі тілдес елдер, әсіресе татар, башқұрт, қарағалпақ, өзбек халықтары бас биіміз деп санаған. Құрметті оқушылар, түгел сөздің түбі бір, түб атасы Майқы би деген сөздің қайдан шыққан енді түсіндіңіздер деп ойлаймын. Майқы бидің шешендік сөздері халық арасына кеңінен таралған. Халық арасында Майқы би айтыпты дейтін мақалға, нақылға айналып кеткен сөздер бар. Қазір сіздер мақал мен Майқы бидің шешендік сөздерінің идеясын талдайсыздар. Сіздерге мақал және Майқы бидің шешендік сөздері берілді. Қойдан қойдың несі артық, қол басында ет артық, ерден ердің несі артық, ойлап айтқан сөз артық деген мақал Майқы бидің шешендік сөзінде. Қойдан қойдың несі артық, қос табақтық ет артық, ерден ердің несі артық, ептеп айтқан сөз артық деп беріледі. Ал жаман ағайын бар болсаң көре алмайды, жоқ болсаң бере алмайды деген мақал Майқы бидің сөзінде баршылық болса мал жаның көп ағайын көре алмас, жоқ болса егер өзіңде туысқаның бере алмас деп келеді. Осы салыстыруға қарап Майқы бидің көп шешендік сөздері нақылға айналып кеткенін біліп отырсыздар. Ал қазір оқушылар мақал мен Майқы бидің сөзінің идеясын талдаңыздар. Оқушылар, талдап болсаңыздар, ары қарай жалғастырайық. Өздеріңізді тексеріп көріңіздер. Қойдан қойдың несі артық, қол басында ет артық, ерден ердің несі артық,
ойлап айтқан сөз артық деген мақалда, және Майқы бидің сөзінде, адамның ізгі қасиеттері оларды бір-бірінен ерекшелендіріп, бағасын арттырады. Адамның адамшылығы оның іс-әрекетінен, басқа адамдармен қарым-қатынасынан байқалады. Әр ісіне, сөзіне берік болу, нағыз адамның ісі деген ой тастап тұр. Ал жаман ағайын бар болсаң, көр алмайды, жоқ болсаң, бер алмайды деген мақалмен Майқы бидің сөзінде ағайын туыс арасындағы қарым-қатынас туралы айтылған. Автор адамның ісі адаммен, сондықтан бір-біріңді демеңдер, бір-біріңді жақсы көріңдер, жақсы қасиеттеріңді асырыңдар, бірлікте татулықта болыңдар деген ой салады. Автор бейнесі, идея, стилистика терминдермен танысып алыңыздар. Автор бейнесі, көркем шығармадағы автор бейнесі, көркем тілдік категория. Автор образы, тіл жағынан алғанда, көркем шығарманың мағыналық стильдік діңгегі. Яғни оқушылар, автор өз ойын жеткізерде, құрал ретінде оған көркем сөздерді алады. Ал идея, ұғым түсінік деген мағына береді. Ол тақырып пен мазмұн қатынасының нәтижесі. Келесі – стилистика. Тіл білімінің тілдік көркемдегіш амал тәсілдерін, қолданылу аясын, қатысымдық әрекет қызметін зерттейтін саласы. Стилистикалық эффект немесе көркем сөз ықпалы оқу үстінде пайда болатын құбылыс. Автор бейнесі, идея, стилистика терминдермен танысып болдық. Енді автор бейнесінің идеялық, стилистикалық тұтастығын Майқы би шешендік сөздермен талдап үйренейік. Тапсырма, берілген құрылымды негізге алып, Майқы би шешендік сөздерінің идеялық, стилистикалық сипатына талдау жасаңыз. Оқушылар, идеялық, стилистикалық сипатына талдау жасау үшін мына сұрақтарға жауап беріңіздер. Не туралы айтылды, қалай жеткізілді, кімдерге арналды, не мақсатпен айтылды. Шешендік сөздер. Ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен ел болуды ойлаңдар. Құлаққа жағымсыз жаман сөз айтқанша, жүрекке жылуы бар отты сөз айт. Жыпырлаған жұлдыздан, жартыкеш болса да ай артық. Биік-биік жотадан, су сыйлайтын сай артық. Жаман еркек жар қадырын білмес, жайсыз әйел ер қадырын білмес. Жалқау адам тер қадырын білмес, жетесіз жігіт ел қадырын білмес. Қане оқушылар, осы шешендік сөздерді идеялық, стилистикалық сипатына қарай талдаңыздар. Талдап болсаңыздар, өзімізді тексеріп көрелік. Ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен ел болуды ойлаңдар шешендік сөзі батырлық бірлік туралы. Шешен бұл ойларын жеткізу үшін анафора қолданған. Әдепкі қайталау. Балалар, қарасаңыздар, ақ білектің, ақ найзаның деп, білектің, найзаның ақ екендігіне ерекше екпін қояды. Ақ сөзі адалдықтың, әділдіктің белгісі. Шешендік сөзді кімдерге арнаған? Ел құраушыларға, ел басқарушыларға арналған. Не мақсатпен айтылды? Елді, жерді сақтасын, бірлік бітімді болсын деп. Келесі шешендік сөзде құлаққа жағымсыз жаман сөз айтқанша, жүрекке жылуы бар отты сөз айт. Мұнда сөз құдіреті туралы айтылып тұр. Қалай жеткізілді? Шешен, жағымсыз жаман жүрекке жылуы бар отты деген сөздерге ерекше ой беріп тұр. Осы ойлар арқылы сөздің қадырын арттырып, құдіретін арттырып тұр. Жағымсыз жаман жүрекке жылуы бар отты деген сөздер эпитет болып есептеледі. Кімдерге арнады? Адамзатқа.
Яғни бүкіл адамзатқа сөз қадырын түсінсін, сөздің адам жанына әсерін ұғынсын деген ой тастады. Жыпырлаған жұлдызан, жарты кеш болса да аяртық, биік-биік жотадан су сыйлайтын сай артық. Шешен бұл жерде пайдалылық, қажеттілік туралы айтып тұр. Пайдалылық, қажеттілік туралы айтқан ойын жеткізу үшін егіздеу, яғни параллелизмді қолданған. Жұлдыз – ай, жота – сай. Жұлдыз көп болғанымен, ол жарты айдың пайдасындай пайда келтіріп тұрған жоқ. Жота биік-биік болғанымен, ол жотадан су таба алмайсың. Суды сайдан ғана табасың деген ой береді. Бұл сөзін шешен бүкіл адамзатқа арнады. Бұл сөздері арқылы әр заттың құнын, бағасын түсіне біліңдер дегенді жеткізіп тұр. Жаман еркек жар қадырын білмес, жайсыз әйел ер қадырын білмес, жалқау адам тер қадырын білмес, жетесіз жігіт ел қадырын білмес. Шешендік сөзінде адамның мінез құлқы, түсінік танымы туралы айтылған. Осы ойларын жеткізу үшін Майқы би шешен аллитерация тәсілін қолданды. Аллитерация – дауыссыз дыбыстардан басталған сөздер. Мән беріп қарасаңыздар, оқушылар, жаман, жайсыз, жалқау, жетесіз. Төрт жолдың барлығы да ж-ж-ж дыбысымен басталып тұр. Мұны аллитерация деп атайды. Аллитерацияны қолдану өлеңнің әуездігін арттырады. Бұл өлеңді шешен бүкіл адамзатқа арнап отыр. Бүкіл адамзатқа адам жақсы қасиеттерді көре білсін, бағалай білсін деген мақсатпен арнаған. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымыздың соңына да жеттік. Бүгінгі сабақты қорытындыласақ, шешендік сөз және оның ерекшеліктері, тарихы туралы мәлімет алдық. Қазақ шешендік сөздерінің түрлері туралы білдік. Майқы бидің шешендік сөздерімен таныстық. Майқы би шешендік сөздерінің идеялық, стилистикалық сипатына талдау жасадық. Құрметті оқушылар, келесі сабаққа дейін сау болыңыздар. Hello friends, how are you doing? I hope pretty good. Today we'll continue talking about hobbies and qualities, and we have a lot of amazing things to do. Let's have a look what they are. So today in the lesson, we'll consolidate perfect tenses, talk about hobby collocations, and we'll talk about idioms connected with time. Now, the first one, perfect tenses consolidation. Have a look at this sentences and try to find mistakes, but remember, one sentence is correct. You should find mistakes and correct them. Now, the first sentence. I've seen Talgat last week when we were at the karate club. Is everything correct here? Think of it. Next. I have a long time to play Monopoly. Next one. Amina hasn't played volleyball since she broke her leg. Is it correct? Well, and the last one. This is the first time I built a model plane. Now, be attentive, please. Remember, when we use perfect tenses, present perfect tenses, and whether everything is correct here. Okay, I hope that you coped with them. Let's check. Now, the first sentence. I saw Talgat last week when we were at the karate club. So you see, here past simple is used because time is stated. And you remember that we usually don't use stated time when we talk about present perfect tenses.
So, and here we have last week. It means that it is past simple. I saw. I hope you have done it correct. Now, the second sentence. I haven't played Monopoly for a long time. Present perfect. Because we have here for a long time. Now, next one. If you noticed, we have fourth sentence here. This is the first time I have built a model plane. Why do you think we have the fourth sentence instead of the third one? Right, you guessed correctly. Because Amina hasn't played volleyball since she broke her leg, it is correct sentence. And now, if you remember, we were revising the use of adverbs with perfect tenses, present perfect tenses. So let's have a look at this exercise. You should fill in the gaps with the correct adverb. And sometimes we need more than one adverb. So let's revise them. Yet, always, never, just, already, how long, since, and for. So use them and put them into these gaps. The first sentence. I've bought him a present. Think, please, choose any, or maybe two. Then, next. They have been learning English 2 years. What is necessary here? Think a little bit. Next one. Have you met him? Choose any. Well, and there is a small hint here. You see, just remember, what should go first here? It's a question. Something. Have they been playing cricket? Now, next, the fifth. I've known Anne since August. Now, the sixth one. I have heard such an amazing story before. Is it positive or negative? Well, the seventh. I've called the doctor. Well, wow, great, thanks. I have wanted to have this valuable stamp in my collection. So, which adverb is proper in the first, second, and so on sentences? Just think a bit. And let's check the answers. So, I've already or just bought him a present. You may say, I've already bought him a present, or I've just bought him a present. Both are possible. Now, the second one. They have been learning English for 2 years. We know that for shows the duration of activity. Now, the third one. Have you met him yet? That's right. We use yet here, and we put it at the end of interrogative sentence. Number four. How long have they been playing cricket? And we put how long at the beginning of the sentence. That's right. Well, next. I've known Anne since August. And since usually shows the starting point. And here we have August. Now, next one. I have never heard such an amusing story before. Never. And you remember that never usually is put between auxiliary and the main verb, and it has negative form. Now, negative meaning. The seventh, I've already called the doctor, or you may say, I have just called the doctor. Again, both are possible. Next, the eighth. Wow, great things. I have always wanted to have this valuable stamp in my collection. So, always. Always, like never or already, is put between auxiliary verb and main verb. Well, that is all with present perfect tenses. Let's go further. And here you have collocations. Collocations with verbs do, go, and play. What is collocation? Collocation is a combination of words frequently used together in a way that sounds natural. And you know a lot of collocations. Here we have example of fast food. It's the most popular expression, fast food. You never say quick food, right?
And if you remember, do homework, you never say make homework, right? Do homework. Or when you talk about, for example, rain or wind, usually you say strong wind but heavy rain. But you know that heavy and strong, they are similar sometimes. They have almost the same meaning. But we say heavy rain and strong wind. They are collocations. So, have a look at this sentence. Jane has been doing horse riding for 3 years. What's wrong with this sentence? Right. And which is the proper verb here? Go, do, or play. So, here we have had do in the form doing, has been doing. What is better? Go horse riding, doing horse riding, or playing horse riding? Of course, going horse riding. So, Jane has been going horse riding for 3 years. It's a collocation. Look at these words. You should match them to the verbs go, do, and play. Puzzles, ballet, basketball, video games, camping, horse riding, karate, swimming, judo, skiing, gymnastics, fishing, volleyball, the piano, canoeing. Pay attention to the pronunciation, canoeing, crosswords, and chess. I think that some of them you know. For example, play, and you say volleyball. Usually games we use with play. Do we have with activities which are usually individual. And go we usually use with ing activities. So like camping or horse riding. So I think it will help you to define them. Well, now, you see, I've told you, ing forms. Go camping, you know what is go camping. Then, go horse riding, swimming, skiing, fishing, and canoeing. All of these activities connected with go. They are collocations. Now, do ballet, you say do karate, do judo, do gymnastics, do crossword, you know what is crossword, and do puzzles. Well, and with play, we use games, play basketball, play video games, play volleyball, play the piano, and play chess. And now, have a look at these sentences. There is a mistake, but we remember about our collocations. Let's correct these sentences. Okay. Have you found mistakes? I hope so. Let's check then. Yes, with karate we use do karate. And the sentence must sound like, how long have you been doing karate? Well, is there anyone who does karate? And how long have you been doing it? Well, next. Let's go horse riding tomorrow. Go horse riding. That's right, that's correct. And how much time do you spend playing video games? Now, everything in the order. Play games, playing video games. That's correct, it's a collocation. Now next, the fourth one. I do ballet twice a week after school. I do ballet. Actually, I don't do. What about you? Do you do? That's nice. Next one. We go swimming in the sea every weekend in the summer. So, go swimming, go camping, and so on. So, try to remember them. And now, let's complete this short text using the correct forms of play, do, and go.
Now, have a look at this. Let us read. Everyone in my family has a hobby. My brother, chess. What we use with chess? Play, do, or go? So, my brother, chess, he only took it up recently and he plays really well. My parents, the crossword, in the newspaper every day. So, as for me, someone showed me how Sudoku puzzles work and I've really enjoyed them. So, Sudoku, you see, people, it's a puzzle. And with puzzle we use the verb write. Little bit later we'll check it. So, I them all the time now. In summer, we like spending time outside. We often swimming. And the last sentence. In winter, when we are all together, we cards and we sometimes board games. What we do with games? I think you have done it and you have done it correctly. But nevertheless, let's have a look to make it sure. So, everyone in my family has a hobby. My brother plays chess. He only took it up recently and he plays really well. My parents do the crossword in the newspaper every day. And as for me, someone showed me how Sudoku puzzles work and I really enjoyed them. So, I do, we mean Sudoku puzzles, so I do them all the time now. In summer, we like spending time outside. We often go swimming. So, go swimming. That's right. In winter, when we are all together, we play cards and we sometimes play board games. Yes, usually with games we use play. So, today we have talked about perfect tenses, present perfect tenses, about collocations and idioms. And I told you that grammar and collocations make our speech accurate, but idioms make them colorful. Learn them. Try to learn not only grammar, but collocations and idioms as well. So, that's all for today. Wish you good luck. Have a nice time. Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы вектор, векторларға амалдар қолдану, коллинеар және коллинеар емес векторлар. Бүгінгі сабақта сіздер, балалар, вектордың, коллинеар векторлардың, тең векторлардың, нөлдік вектордың, бірлік вектордың және вектор ұзындығының анықтамаларын білетін боласыздар. Бізде шамалар екке бөлінеді. Скалярлық шама, векторлық шама. Скалярлық шамалар, оған мысал келтіретін болсақ, ол ұзындық, аудан, көлем, масса және тағы басқа мысалдар бола алады. Яғни, әр қайсының өзіне жеке өлшем бірліктері бар екен. Ал векторлық шамаға мысал келтіретін болсақ, ол күш, материалдық дененің қозғалысын орын ауыстыруы және тағы басқа осындай мысалдар векторлық шамаға мысал болады. Онда кезекті вектордың анықтамасын айтып өтейік. Анықтама: кез келген бағытталған кесінді вектор деп аталады. А вектордың басы деп айтылады, Б вектордың ұшы деп айтылады. Белгіленуі: төбесіне векторлық белгіні қоямыз. Яғни АБ вектор деп оқимыз. Қарап отырсаңыздар, тек қана біз латын алфавитінің тек бас әріптерімен емес, кіші әріптерімен де белгілеп векторды көрсете алады екеміз. Яғни, мұндағы А векторы және Б векторы. Олардың бағыты біреу ғана, балалар.
Вектордың ұзындығы деп, кесіндінің ұзындығын немесе модулін айтады. Яғни оның ұзындығы болғаннан кейін, балалар, ол бізде оң сан болады. Оң сан болғаннан кейін оны, яғни біз модульге алып жазады екеміз. Сонда бізде қарасаңыздар, MN векторы белгілі, немесе оны A векторы деп те айтамыз. Оның ұзындықтары бір-біріне тең. Оның оқылуы модуль ішінде MN векторы, немесе MN векторының ұзындығы деп айтуға болады екен. B векторының, мына жерде 1 сантиметр деп жазылған, бұл кесіндінің ұзындығы, ал вектордың өлшем бірлігі жоқ балалар. Сондықтан B векторының ұзындығы ол 1 деп қана тұрады екен. Келесі, кез келген нүкте, яғни ұшы мен басы бір-бірінің үстіне беттесетін болса, ол нөлдік вектор болады. Жазылуы 2КК векторы, я, 2 әріпті қайталайсыздар. Сонда ол нөлдік вектор, ал нөлдік вектордың ұзындығы 0-ге тең. Нөлдік емес, 2 вектор бір түзудің бойында, немесе параллель түзулердің бойында жатса, онда олар коллинияр векторлар деп аталады. С векторы А векторымен, АБ векторымен, Б векторымен қалай жатыр? Параллель. Және ол Н, М векторына да параллель. Немесе нөлдік векторға да параллель жатыр. Ал А векторы, А, Б векторы, Б векторы бір түзудің бойында жатыр. Бұлардың барлығы балалар коллинияр векторлар болып табылады. Нөлдік вектор балалар кез келген векторға коллинияр деп есептеледі. Яғни ол параллель жатсын оған, немесе ол бір түзудің бойында жатқан векторлар болсын. Яғни барлық векторға нөлдік вектор ол коллинияр вектор болып табылады. Екі вектор өзара перпендикуляр түзулердің бойында жатса, суретке қараңыздар, онда олар өзара перпендикуляр векторлар, немесе басқаша тағы да атауы олар ортогональ векторлар деп аталады екен. Қарап отырсаңыздар, екі түзу берілген, екеуі қалай қиылысқан? Перпендикуляр қиылысқан, яғни 90 градус жасап. Сол екі түзудің бойында жатқан екі вектор бір-біріне қалай орналасқан? Әрине олар перпендикуляр орналасқан. Оның белгіленуі А векторы перпендикуляр Б векторына болып табылады. Келесі анықтама бар бізде. Егер коллинияр векторлардың бағыттары бірдей болса, оларды бағыттас векторлар деп айтады. Яғни қарасаңыздар, А векторы мен Б векторының бағыты бір жаққа ғана қараған. Және олардың белгіленуі, А векторы екі белгіні жоғары қарай белгілейміз Б векторына. Сонда бұның оқылуы А, Б векторына бағыттас вектор. Бұл жерде айтып кететіні балалар тағы да ешқандай ұзындығына қатысы жоқ. Яғни ұзындықтары әртүрлі бола алады екен. Келесі анықтама, егер коллинияр векторлардың бағыттары әртүрлі болса, оларды қарама-қарсы бағытталған векторлар деп айтамыз. Яғни белгіленуі А векторы Б векторына қарама-қарсы бағытталған белгісі бір белгісі жоғары қалаған, бір белгісі төмен қараған. Олардың ешқандай ұзындығына да тағы да қатысы жоқ екен балалар. А векторының көрсетілген қайда қарағаны, Б векторының көрсетілген шамасы қайда қараған көрсетілді сіздерге. Енді осы жерде бағыттас векторлардың келесі қасиеттеріне көңіл аударыңыздар. Бірінші, егер А векторы Б векторына бағыттас болса, және Б векторы С векторіне бағыттас болса, онда одан шығатын қорытынды А векторы С векторына бағыттас болады екен. Өздеріңіз сызып көрсеңіздер болады балалар дәптерлеріңізге. Келесі екінші қасиеті. Егер А векторы Д векторіне қарама-қарсы бағытта орналасса, және Б векторы Д векторіне қарама-қарсы бағытта орналасса, онда А векторы Б векторына бірдей бағыттас орналасқан деген сөз. Яғни бағыттары бір жаққа қарап жатыр деген сөз. Тағы да бұл екінші қасиетті балалар дәптерге сызып тексеріп көрсеңіздер болады. Келесі анықтама балалар бізде, егер бағыттас және олардың ұзындықтары, яғни модульдері тең болса, бұл векторларды тең векторлар деп айтамыз. Сонда екі вектор тең вектор болу үшін бізде міндетті түрде екі шарт орындалу керек. Біріншіден олардың бағыттары бір жақ бетке қарау керек, екіншіден ол векторлардың ұзындықтары бір-біріне тең болу керек. Яғни сонда ғана бізде А векторы Б векторына
тең болады екен. Сонда мысал түрде, мысалы, бағыты бір жаққа қараған, екіншіден А векторының ұзындығы 3 болып жатса, онда Б векторының ұзындығы да бізде 3 болу керек. Сонда ғана ол екеуі тең болады. Векторлар теңдігінің, балалар, келесі қасиетіне көңіл аударыңыздар. А, Б векторы СД векторына тең. Міне, А, Б векторы СД векторына тең. Мына екі векторды бір-біріне көшіру үшін, балалар, біз параллель көшіру шартын пайдаланамыз. Онда одан шығатын қортынды А, С векторы Б, Д векторына тең болады екен. Енді келесі де қасиетінде, балалар, бізде А векторы берілсін. Енді осы А векторынан бөлек жазықтықта тағы бір нүктен алайық, А нүктесін. Сонда кез келген осы А нүктесінен А векторына, осы нүктеден бастап А векторына тең бір ғана вектор түсіре алады екеміз. Одан басқа вектор біз түсіре алмаймыз. Осы нүктеден біз басқаша тағы бір вектор түсіргіміз келсе, ол А векторына тең емес болады. Яғни оның бағыты өзгеріп кетеді екен. Сондықтан тек қана жалғыз бір ғана вектор түсіре аламыз. Сонда А векторына А, Б векторы тең вектор болып табылады. Енді осы анықтамаларды пайдаланып, бірнеше тапсырманы бірге орындайық. Есеп берілсін, суретте көрсетілген векторларды жазыңыздар, және вектордың ұшын, басын көрсетіңіздер. Вектор берілді, өздеріңіз алдымен жазып, тақтамен тексеріп көріңіз. ЕФ векторы, мұндағы Е нүктесі, ЕФ векторының басы, F нүктесі, ЕФ векторының ұшы. Келесі вектор берілген, жазып, тақтамен тексеріңіз. АБ векторы. Мұндағы А нүктесі, АБ векторының басы, Б нүктесі, АБ векторының ұшы. Келесі вектор берілген, жауабын тақтамен тексеріңіздер. СД векторы. Тағы да сәйкесінше, С нүктесі СД векторының басы, Д нүктесі СД векторының ұшы. Сізді дұрыс жазды деп ойлайын, балалар. Келесі N векторы. Қарап отырсаңыздар, N векторы ол нөлдік вектор, немесе белгіленуі нөлдік вектордың. Яғни басы N, ұшы N. Басымен ұшы екеуі беттесіп тұр. Келесі тапсырма, балалар, бізде. А, Б, С, Д тік төрт бұрышында. А, Б қабырғасы 3 сантиметр, Б, С қабырғасы 4 сантиметр, және N нүктесі А, Б қабырғасының ортасы. Осында сіздер А, Б векторын, Б, С векторын, Д, С векторын, N, Б векторын, N, С векторын, N, А, С, Б, А, С векторларының модульдерін анықтайық. Яғни, модуль деген сөз не еді? Вектордың ұзындығы. Бірінші, А, Б векторының ұзындығы 3-ке тең. Векторды көрсетейік. Келесі екінші, Б, С векторы. Б, С векторының ұзындығы 4-ке тең. Векторды көрсетейік. Келесі вектор, ол бізде ДЦ векторы. ДЦ, ДЦ векторы бірлігі 3-ке тең. Келесі ұзындық, НБ векторы. НБ векторы. Яғни, 3 бөлінген 2 тең 1,5. Неге? Себебі бізде АБ векторының ұзындығы 3-ке тең болған еді. Келесі, балалар, біз NC векторын табу керекпіз. Бірақ NC векторын таппас бұрын, балалар, біз NC нүктелерін қосып, біз NC-ның кесіндінің ұзындығын тауып алайық. Ал N-нан C-ға дейін біз түзу түсіретін болсақ, онда NBC үш бұрышы пайда болады. Сол үш бұрыштан біз NC гипотенузаның рөлін атқаратындай үш бұрыш пайда болды. Ол тік бұрышты үш бұрыш, я? Яғни гипотенузаны табу үшін Пифагор теоремасын қолданамыз. Сонда NC тең түбір астында 3 бөлінген 2-нің квадраты қосылған 4-тің квадраты.
тең, 3 бөлінген 2-нің квадраты ол 4-тен 9, қосылған 4-тің квадраты ол 16. Тең, түбірдің астында, екеуінің ортақ бөлімін бересіздер, сонда 16-ға 4-тен берсеңіздер 64, 64-ке 9 болсасыздар, нәтижесінде 73, бөлімінде 4 болды. Біз түбірдің қасиеті бойынша әрғайсын бөлек-бөлек аламыз. Сонда алымында түбір асты 73, бөлімінде 2 сантиметр болды, я? Бұл бізде, балалар, НЦ кесіндісінің ұзындығы. Ал енді біз НЦ векторының ұзындығын табу керекпіз. Сонда НЦ векторының ұзындығы, ол түбір астында 73 бөлінген 2 бірлігін жазбайсыздар. Сонда міні НЦ векторының ұзындығын таптық деген сөз. Келесі НА векторының ұзындығы. НА векторының ұзындығы 1,10-нан 5-ке тең. Өйткені Н бізде БА векторының ортасында жатыр, я? БА-ның. Келесі ұзындық ол ЦБ векторының өлшем бірлігі, яғни ЦБ векторының ұзындығы ол 4-ке тең. Суреттен қараймыз ЦБ векторын. Келесі вектор АЦ векторының ұзындығы. А-дан С-ға дейін ол тік 4 бұрыштың несі болып табылады қарама-қарсы төбелерін қоссақ? Әрине ол диагональ. Яғни біз вектордың өлшем бірлігін айтпас бұрын, яғни вектордың ұзындығын таппас бұрын, біз алменен А-С диагональ ұзындығын тауып алуымыз керек. Ол үшін біз бастапқы тік 4 бұрышты пайдаланамыз. Сонда ол қайтадан бізге қандай теорема алып келеді? Әрине Пифагор теоремасын алып келеді. Сонда А-С-ның ұзындығы тең түбір астында 3-тің квадраты қосылған 4-тің квадраты. Тең 3-тің квадраты 9, 4-тің квадраты 16, екеуін қосындысы түбір асты 25, 25-тен 5 шығады екен. АЦ векторының ұзындығы ол 5-ке тең. Көзіміз жеткізу үшін суретке қараңыздар. Балалар, бүгінгі сабақта сіздер вектордың ұзындығын, яғни модулін, және коллинияр вектордың, коллинияр емес векторлардың анықтамаларын өттік, және оған бірнеше мысал келтірдік. Сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы түзу сызықты тең айнымалы қозғалыс және үдеу. Бүгінгі сабақта біз сіздермен уақытқа тәуелділік графиктерінен орын ауыстыруды, жылдамдықты және үдеуді анықтауды үйренетін боламыз. Құрметті оқушылар, жаңа сабағымызды бастамас бұрын физика сабағы бойынша өткен сабақтар негізінде бірнеше сұрақтарға жауап беріп кетсек. Сонымен бірінші сұрақ. Бір қалыпты түзу сызықты қозғалыс дегеніміз не? Бір қалыпты түзу сызықты қозғалыс дегеніміз дене кез келген бірдей уақыт аралығында бағытын өзгертпей, бірдей орын ауыстыратын қозғалыс. Екінші сұрақ. Бір қалыпсыз түзу сызықты қозғалыс дегеніміз не? Бір қалыпсыз түзу сызықты қозғалыс дегеніміз дене кез келген бірдей уақыт аралығында бағытын өзгертпей, бірақ та әр түрлі орын ауыстыратын қозғалыс. Иә, жалпы біз физика сабақтарында қозғалыстың бірнеше түрін қарастырамыз. Біздің күнделікті өмірімізде де қозғалыстың бірнеше түрі кездеседі. Соның бірі тең айнымалы қозғалыс. Тең айнымалы қозғалыс дегеніміз не? Осы сұраққа жауап беріп кетсек. Уақыттың өзара бірдей мезетінде жылдамдықтың бірдей мәнге өзгеріп отыру кезінде болатын қозғалыс түрі тең айнымалы қозғалыс деп аталады. Және де дене жылдамдығы сипатының өзгерісіне қарай тең айнымалы қозғалыс тең үдемелі, тең кемімелі болып екіге бөлінеді. Сонымен осы екі қозғалыстың түрін жылдамдықтың уақытқа тәуелді графигі бойынша қарастырсақ. Графикке назар аударыңыздар. Уақыттың бірдей мезетінде жылдамдық бірдей артып отыр. Мысалы, 20 секунд уақыттың ішінде 5-ке, 40 секунд уақыттың ішінде 10-ға, 60 секунд уақыттың ішінде 15-ке. Яғни, бұл график
Жылдамдықтың тең үдемелі қозғалыс кезіндегі уақытқа тәуелділік графигі болып есептелінеді. Енді тең кемімелі қозғалыс үшін берілген графикті қарастырайық. Графикке назар аударыңыздар. 10 секунд уақыттың ішінде 20 метр бөлінген секунд, 20-да 15, 30-да 10, 40-да 5, яғни бірдей уақыт аралығында жылдамдық бірдей мәнге кеміп отыр. Сондықтан бұл график жылдамдықтың тең кемімелі қозғалыс кезіндегі уақытқа тәуелді графигі болып табылады. Сонымен, құрметті оқушылар, тең айнымалы қозғалыс кезінде дене жылдамдығының өзгерісін сипаттау үшін векторлық шама үдеу қолданылады. Үдеу дегеніміз дененің қозғалыс жылдамдығының өзгеру шапшаңдығын сипаттайтын шама. Үдеу латынның А әрпімен белгіленеді. Үдеудің өлшем бірлігі ретінде халықаралық бірліктер жүйесінде метр бөлінген секундтың квадраты қолданылады. Үдеуді біз жылдамдық өзгерісінің уақыт өзгерісіне қатынасы арқылы табамыз. Немесе жылдамдықтар айырымының уақыт өзгерісіне қатынасы арқылы да таба аламыз. Осы формадан біз жылдамдықтар өзгерісі соңғы және бастапқы жылдамдықтың айырмасына тең екенін білеміз. Осы орайда түзу сызықты тең айнымалы қозғалыс дегеніміз не? Соған тоқтала өтетін болсақ. Егер үдеу векторы мен жылдамдық векторы бір түзудің бойымен бағытталған, әрі үдеудің мәні өзгермейтін болса, дене қозғалысын түзу сызықты тең айнымалы қозғалыс деп айтады. Және де ескере кетсек, жылдамдықтардың өзгерісінің бағыты үдеумен бағыттас болатын жағдай тең үдемелі қозғалыс, ал тең кемімелі қозғалыс кезінде олар бір-біріне қарама-қарсы бағытталады. Осы орайда түзу сызықты тең айнымалы қозғалыс кезіндегі үдеу мен жылдамдықтың формуласын қарастырып өтсек. Үдеу формуласының проекциясын OX өсіне қолдану үшін шамалардың модулін пайдалана отырып формуланы келесі түрге ауыстырамыз. Үдеу проекциясы жылдамдықтың проекциясының уақыт өзгерісіне қатынасына тең. Осы формуладан соңғы жылдамдықты есептеу формуласын тауып алатын болсақ, ол формула келесі түрге ие болады. Ал егер бастапқы жылдамдық нөлге тең болған кезде, соңғы жылдамдық проекциясы үдеу проекциясының уақытқа көбейтінісіне тең болады. Енді осы шамалардың уақытқа тәуелділік графиктерін қарастырайық. Тең айнымалы қозғалыс кезінде үдеу тұрақты шама болып қалады. Және де үдеудің графигі уақыт өсіне параллель түзу болып орналасады. Бұл алдарыңызда берілген графикте бейнеленген. Үдеудің OX өсіне проекциясының уақытқа тәуелділік графигі. Осы графиктен шыққан 4 бұрыштың ауданы дененің орын ауыстыруының мәніне тең болады. Жақсы, алған білімімізді қорытындылау мақсатында бірнеше есептер шығарып өтсек. Ендеше бірінші тапсырма. Қозғалыс жылдамдығының уақытқа тәуелді графигі берілген. Осы график негізінде дененің бастапқы жылдамдығын, дененің 20 секунд өткеннен кейінгі жылдамдығын және үдеуін, дененің 20 секунд ішіндегі орын ауыстыруын есептеңіз. Есеп шарты негізінде бізде уақыт 20 секундқа тең. Бізге бастапқы жылдамдықты, дененің 20 секунд өткеннен кейінгі жылдамдығын, дененің үдеуін және орын ауыстыруын есептеуіміз керек. Графикке қарап отыратын болсақ, дененің бастапқы жылдамдығы 0 метр бөлінген секундқа тең, немесе жоқ деп алуға болады. Ал дененің 20 секунд уақыт өткеннен кейінгі жылдамдығы 20 метр бөлінген секундқа тең. Дене үдеуін анықтау үшін керекті формуланы жазып алдық. Және де үдеуді анықтауға керекті шамаларды да анықтап алдық. Ендеше негізгі формулаға анықталған мәндерді қоятын болсақ.
Сәйкесінше, мәндерді формулаға қою барысында бізде дененің үдеуі 1 метр бөлінген секунд квадрат екені анықталды. Сонымен дененің орын ауыстыруын есептейтін болсақ, дененің орын ауыстыруын есептеу үшін біз оның жылдамдығын уақытқа көбейтеміз. Сәйкесінше, дененің 20 секунд уақыт ішіндегі орын ауыстыруы 400 метрге тең. Бірінші есебіміздің нәтижесіне жеттік, екінші есепке ауысатын болсақ. Екінші тапсырма бойынша, дене қозғалысы кезіндегі жылдамдықтың уақытқа тәуелді графигі берілген. Енді осы график бойынша біз бастапқы жылдамдықты, дененің тоқтау уақытын, қозғалыс түрін және де дененің үдеуін анықтауымыз керек. Графикке назар аударатын болсақ, дене қозғалысының түрін тең кемімелі болатынын көре аламыз. Ал дененің бастапқы жылдамдығы 15 метр бөлінген секундқа тең екен. Сәйкесінше, дененің тоқтау уақыты 6 секундқа тең болады. Ал енді бізде дененің үдеуін тауып алуымыз керек. Дененің үдеуін тауып алу үшін бізде дененің бастапқы жылдамдығы және де белгілі бір уақыт мезетіндегі дененің жылдамдығы керек болады. Бұл шамаларды біз графиктен анықтап алатын болсақ. Мысалы, дене 2 секунд уақыт ішінде 10 метр бөлінген секунд жылдамдықпен қозғалады. Мәндерді анықтадық. Осы мәндерді берілген формулаға қоятын болсақ. Мәндерді берілген формулаға қою барысында біз дененің үдеуі -2.5 метр бөлінген секунд квадратқа тең екенін анықтадық. Сәйкесінше, не үшін үдеудің мәні минус таңбасымен шықты? Осы себепті түсіндіріп кететін болсақ, дене бірдей уақыт мезетінде өз жылдамдығын бірдей мәнге кемітіп отыр. Сәйкесінше, бұл қозғалыс тең кемімелі қозғалыс. Оның үдеуінің минус таңбасымен шыққаны осы себептен болады. Сонымен бүгінгі сабақта біз сіздермен уақытқа тәуелділік графиктерінен орын ауыстыруды, жылдамдықты және үдеуді анықтауды үйрендік. Сонымен қатар үдеу деп аталатын физикалық шамамен таныстық. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар! Сәлеметсіздер ме, оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы әртүрлі түрлерді сипаттауда бинарлық номенклатураны қолдану. Бүгінгі сабақта әртүрлі түрлерді сипаттауда бинарлық номенклатураны қолдануды үйренесіз. Және де өсімдіктер мен жануарлардың түрлерін негізгі ерекшеліктері бойынша танып білесіз. Жер бетінде өсімдіктердің алуан түрі өссе, жануарлардың көптеген түрі тіршілік етеді. Ғалымдардың зерттеуі бойынша, қазіргі таңда шамамен 1,5 миллион жануар түрі, өсімдіктердің 300 мыңдай түрі, ал саңырауқұлақтардың 100 мыңдай түрі, және де бактериялардың 600 мың, вирустардың 800 мыңдай түрі бар. Бүгінгі мақсатымызға сай, осындай әртүрлі тірі ағзаларды сипаттау үшін ең алдымен систематиканы, яғни жүйелеу қатарын білуіміз қажет. Төменгі сыныптардан білетіндей, заманауи жүйелеудің негізін қалаған швед ғалымы Карл Линней. Оны ең алғаш рет мұражайдағы кептірілген өсімдіктер, жануарлардың қаңқалары, ұлулардың бақалшақтары және де минералдардың жинақтамалары қатты қызықтырған. Ол бос уақытында қала сыртына барып, көптеген өсімдіктерді теріп, оның түрін анықтап, оларды кептіретін болған. Осындай ерінбей жасаған еңбегінің нәтижесінде ол тірі ағзалардың жүйелеуін құрастырған болатын.
Және де Карл Лени құрастырған жүйе бойынша ең ірі жүйелік топ класс деп аталады, ал ең кіші жүйелік топ ол түр деп аталады. Карл Ленидің еңбектерінде көптеген қателіктер болса да, және де оған дейін бірнеше ғалымдар жүйелеуді зерттесе де, Карл Ленидің еңбегі бірінші жүйелеу болып саналады. Өйткені Карл Ленидің еңбегі осы уақытқа дейін қолданылып келе жатқан жүйелеуде жүйелеудің негізгі категорияларын құрастырған болатын, және де түрге қосарлы атау беруді, яғни бинарлы номенклатураны ұсынды. Бинарлы номенклатура дегеніміз, халықаралық жіксемеде тірі ағзалардың түрі мен туысын қосарлы латын сөзімен атау. Сөз тіркесіндегі тірі ағзаның заттық мағынасы туысын білдіреді, ал сындық мағынасы түрдің атауын көрсетеді. Туыс дегеніміз, ортақ белгілері бар, бірақ түрлерге бөліне алатын даралардың жиынтығы. Ал түр дегеніміз, бір-бірімен еркін шағылысып, ұрпақ бере алатын ағзалар тобы. Мысалы, жылқының түрі пони жылқысын таксондық жүйе бойынша жіктеп көрейік. Патшалық, жануарлар, тип, омыртқалылар, класс, сүтқоректілер, отряд, тақтияқтылар, тұқымдас, жылқылар, туысы, жылқы, түрі пони жылқысы. Латынша атауы Equus caballus. Қалай ойлайсыздар, бинарлы номенклатура не үшін қажет? Бинарлы номенклатураны қолдану тірі ағзалардың нақты қай түрге жататын анықтауға мүмкіндік береді. Және де дүниежүзі ғалымдары зерттеу жұмыстары барысында нақты қай түр туралы айтып жатқандығын білуге көмектеседі. Атауларды жазудың негізгі ережелері бар. Ағзалардың ғылыми атауын жазған кезде міндетті түрде курсивпен жазамыз. Және де қол жазбаларда түрлердің асты сызылады. Сондай-ақ, туыстың атауын бас әріппен жазамыз, ал түрдің атауын кіші әріппен жазамыз. Оқушылар, қалай ойлайсыздар? Линей түрге атау берген кезде түрдің қандай ерекшеліктеріне назар аударған? Линей табиғатта өте кең таралған тірі ағзаларға кәдімгі деген сөзді қолданған. Мысалы, кәдімгі көк бұта, кәдімгі меңдуана. Сондай-ақ, тірі ағзалардың мекен ортасына байланысты терминдерді де қолданған. Мысалы, орман, тау, батпақ, дала деген сөздерді естіген боларсыздар. Сондай-ақ, тірі ағзалардың нақты қай жерде тіршілік ететін ортасында атауға қосқан. Мысалы, Волга қаз табаны. Сондай-ақ, кейбір түрлерді ең алғаш рет зерттеген ғалымдардың атауын да берген. Мысалы, грей қызғалдағы. Сондай-ақ, кейбір атауларда тірі ағзалардың физиологиялық ерекшеліктері де қолданылады. Мысалы, жатаған сарғалдақ және тағы басқалары. Өздеріңіз білетіндей, түр дегеніміз өзара еркін шағылысып, өсімтал ұрпақ бере алатын ағзалардың тобы. Қазақстан Республикасының Білім және ғылым министрлігі Зоология институтының мәліметі бойынша қазіргі таңда Қазақстан жерінде омыртқалы жануарлардың 850 түрі бар. Оның ішінде сүтқоректілердің 180, құстардың 500, бауырымен жорғалаушылардың 49, қосмекенділердің 12, балықтардың 104, дөңгелек ауыздылардың 3 түрі бар. Омыртқасыздар фаунасында 100 мың түр бар, олардың шамамен 50 мың түрі жәндіктер. Жоғары саттағы түкті өсімдіктердің 6000-нан астам түрі, 5000-дай саңырауқұлақ, 485 қына, 2000-нан астам балдыр, шамамен 500-ей мүк тәрізділер тіркелген. Жоғары саттағы өсімдіктер флорасының құрамында дәрілік, малазықтық, техникалық, тағамдық, сәндік сонымен қатар ағашты бұталы өсімдіктер көп. Әртүрлі түрлерді сипаттауда бинарлы номенклатураны қолдана отырып, аюлардың түрін анықтап көрейік. Аю қандай патшалыққа жатады? Жануарлар. Тип – омыртқалылар. Класс – сүтқоректілер. Отряд – жыртқыштар. Тұқымдасы. Аюлар. Туыс. Аю. Түрі – қоңыр аю. Демек, біз таксондық жүйе бойынша жіктеген аю, бізде қоңыр аю. Дәл сол секілді кәдімгі қарағайды жіктеп көрейік.
Патшалық өсімдіктер. Бөлім ашық тұқымдылар. Класс бүрлі өсімдіктер. Тұқымдас қылқан жапырақтылар. Туыс қарағай. Түрі кәдімгі қарағай. Әртүрлі түрлерді анықтау үшін арнайы анықтағыш құралдар бар. Олар каталогтар, сызбалар, кестелер, кітаптар болуы мүмкін. Ол анықтағыш құралдарда тірі ағзаның, мысалы өсімдіктер мен жануарлардың суреттері көрсетілген, және де оларға қысқаша анықтама беріледі. Бұл анықтағыш құралдарда теза және антитеза терминдері қолданылады. Төменгі сыныптардан білетіндей, теза дегеніміз түрге берілетін сипаттама, ал антитеза дегеніміз қарама-қарсы сипаттама. Бірінші тәртіп бойынша берілген теза және антитеза сөйлемдерін оқып, түрдің қандай белгілеріне көбірек сәйкес келетінін анықтаңыз. Бізде теза сөйлемі бұл өте сирек кездесетін жануар, ал антитеза сөйлемі қолқайыр гүрлер тұқымдасына жататын өсімдік. Демек, бізде көбінде сәйкес келетін сөйлем ол бірінші сөйлем. Екінші тәртіп бойынша анықтаған тезаның соңында бір цифр беріледі. Сол цифр бойынша келесі қадамдарға өтіп отыруымыз қажет. Бізде бірінші сөйлемнің соңында үш цифры берілген. Үшті оқимыз. Ұрпағын тірі туып, сүтімен асырайтын жылы қанды жануар. Демек, түрімізге сәйкес келіп тұр, әрі қарай жылжимыз. 5. Мысық тектес ірі жануар тұқымы. Сәйкес келеді, сондықтан әрі қарай жылжимыз. 7. Терісінде теңбілдерінің түсі қара болады, және өте жиі орналасқан. 3-ші тәртіп бойынша соңғы сөйлемде түрдің атауы беріледі. Амур қабыланы. Демек, біздің тәртіп бойынша анықтаған түріміз амур қабыланы. Білімімізді жинақтау үшін тапсырма орындап көрейік. Берілген суреттерді таксондық жүйе бойынша сәйкестендіріңіз. Патшалық жануарлар. Суреттегі қандай тірі ағза жануарлар патшалығына жатпайды? Дұрыс. Тип омыртқалылар. Қандай тірі ағза омыртқаларға жатпайды? Дұрыс. Класс сүтқоректілер. Қандай тірі ағза сүтқоректілерге жатпайды? Дұрыс. Отряд жұп тұяқтылар. Суреттегі қандай тірі ағзалар жұп тұяқтыларға жатпайды? Дұрыс. Тұқымдас қуыс мүйізділер. Қуыс мүйізділерге қандай тірі ағза жатпайды? Дұрыс. Туыс арқарлар. Дұрыс. Түр алатау арқары. Демек, сурет пен таксондық жүйені салыстыра отырып, алатау арқарын анықтадық. Алатау арқары жануарлар патшалығына, омыртқалар типіне, сүтқоректілер класына, жұп тұяқтылар отрядына, қуыс мүйізділер тұқымдасына, арқарлар туысына жатады екен. Нақты түрдің атауы алатау арқары. Келесі тапсырма. Берілген түрлердің атауының дұрыс не бұрыс жазылғанын анықтаңыз, және де қателерін түзеңіз. Өз жауабыңызды дұрыс жауаппен салыстырыңыз. Бізде дұрыс жазылған түрі атауы кәдімгі шимпанзе. Келесі түрі атауы қате жазылған дұрыс жауабы. Келесі арыстан. Қате жазылған дұрыс жауабын салыстырамыз. Бүгінгі сабақта білгеніміз бинарлы номенклатураны қолданып, әртүрлі түрлерді сипаттадық, және атауды жазудың ережелерін білдік. Әртүрлі түрлердің анықтау тәртібімен таныстық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!